А, мынау онша болмады. А, қызым, сен профессияң қандай? Мына профессиясын білмейді ғой мына қыз, иә? Е? Анау ән, мынау сахнада айтатын ән емес мынау. Дұрыс айтасыз, дұрыс. Мына әнді таңдап тұрған екеуің де оңбайсыңдар, оңып тұрған жоқсыңдар. Дұрыс емес мынау. Сіздер не істеп отырсыздар? А? Сіздерді шақырып отыр ғой мына. Мінезді отырсаң шығып айта береді екенсің. Айта. Негізі әділ қазыларға ренжудің қажеті жоқ. Ренжудің қажеті жоқ. Мына Мынау екеуі екен, мына кінәлі екен кінәлі. осылар, иә. Жүр, кеттік қой. Жұлдызай, менде сізге бір жұмыс бар. Анау күні мен сіздің вайныңызға түстім ғой, сосын жобадан шығып кеттім ғой. Енді маған Қайрат керек болып тұр. Құрманайды вайнға түсірсеңіз, сонда ол шығып кетеді. Динара, ұят болады оның. Мен ондаймен айналыспайтын болғанмын қазір. Жоқ, жоқ, болмайды, болмайды. Жұлдызай, мен сізге менің бутигімнен бір спортивный костюм подарить Жоқ. етемін. Жоқ, жоқ, қойыңыз, ұят Екі. болады. Жоқ, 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 қойыңызшы. Үш костюм. Бәрібір түбі бәрі кетеді ғой, дұрыс па, иә? А, Құрманай әпке, бері келіңізші. Ой, привет, красотка! Мәз болып жатсыз, иә? Қарабай.